саламатсыздарбы окуучулар? Қазір математика сабағы. Сабағымыздың тақырыбы бір таңбалы санға қалдықпен бөлу. Сабақтың мақсаты бір таңбалы санға қалдықпен бөлуді орындау. Енді оқушылар кім тапқыр ойын ойнайықшы? Тез осы есептің мәнін табайық. 24-ті 3-ке бөлсек 8 болады, дұрыс. 60-ты 3-ке бөлсек 20, 5-ке 10-ды көбейтсек 50, 90-ға 9-ды көбейтсек 810, 400-ге 100-ді бөлсек 4, 4-ке 30-ды көбейтсек 120. Жақсы оқушылар, барлығыңыз бұл есепті оңай шығарды деп ойлаймын. Келесі, шебер 18 моншақты әр қорапқа 6-дан салды дейді. Қанша қорап қажет болды? Әр қорапқа 6-дан салса, біздер 18-ді 6-ға бөлеміз. 3 қорап қажет болды. Енді келесі, шебер 18 моншақты әр қорапқа 4-ден салды дейді. Қанша қорап қажет болды? Қанша моншақ қалды? 18-ді 4-ке бөлетін болсақ, 18-ді 4-ке бөлгенде, қандай санды 4-ке көбейткенде 18-ге жақын сан шығады? 4-ті 4-ке көбейтсек 16. Міне 4-ті 4-ке көбейтсек 16. Және де 18-ден 16-ны азайтсақ 2 қалды. Оқушылар, енді алдағы уақытта біздер қалдықпен есептей үйренген кейбір сандар болады екен. Олар бөлсең қалдық қалып шығатын есептер. Міне жауабы 4 қорап қажет болды. 2 моншақ артық қалды. Келесі, енді осы есепті біздер қалдықты дұрыс шығардық па? Оны тексереміз. Оны қалай тексереміз? Ол үшін бөліндінің мәнін бөлгішке көбейтіп, қалдықты қосамыз. Яғни шығып тұрған міне бөліндіміздің мәнін бөлгішке көбейтеміз. 4-ке 4-ті көбейтеміз де қалдығымызды қосамыз. 18 моншақ шығып тұр. Қалдық қашанда бөлгіштен кіші болу керек. Яғни мына жерге біздер мысалы 2 деген санды ешқашан қоя алмаймыз. Немесе 3 деген сан. 4-ке 3-ті көбейтетін болсақ, 12 болады. Қалдығымыз 6 болып кетеді. Яғни мына 3-тен, яғни бөлгіштен артық болып кетуге болмайды. Қалдық әр қашанда кіші болу қажет. Сонда есебіміз дұрыс шығарылды деген сөз. Келесі, 2-ге қалдықсыз бөлінетін сандар бұл жұпсандар деп аталады. Яғни жұпсандардың барлығы да 2-ге қалдықсыз бөлінеді. 4, 6, 8, 10, 12 осылай ары қарай жұпсандар кете береді. Енді 2-ге бөлгенде қалдықпен шығатын сандар, олар тақ сандар. 5, 7, 9. Бұлардың барлығы да 2-ге бөлсек қалдық қалады міндетті. Енді ағайынды 3 балаға 10 жаңғақты теңдей бөліп беру қажет. Олардың әр қайсына неше жаңғақтан тиеді және қанша жаңғақ қалды? 10-ды 3-ке бөлейік. 10-ды 3-ке бөлген кезде, 3-ті қандай санға көбейткенде 10-ға жақын сан шығады? 3-ті 3-ке көбейтсек 9. 10-нан 9-ды азайтатын болсақ, 1 қалдық қалады. Не? 10-ды 3-ке бөлетін болсақ, 3 және де 1 қалдық қалады. Міне 3 балаға біздер жаңғақты әр біреуіне 3 жаңғақтан береміз және 1 жаңғағымыз артық болып қалады өзімізде. Енді осы 3-ші бұл оқулығымыздың қалдықпен бөлу дегеніміз 8-ші бетте. Енді оқулығымыздың 9-ші бетіндегі 3-ші есепке қарайық. Кестені дәптерімізге сызамыз және оны толтырамыз. Шырша ойыншықтарын әр қорапқа 6-дан салды дейді. Қанша қорап қажет болатын, қанша ойыншық қалатын анықта дейді. 13-ті 6-ға бөлетін болсақ, 2 біздер әр қорапқа 6-дан салу үшін біздер не істейміз? 2 қорапқа ғана ойыншықты
саламыз теңдей бөліп, біреуі артық қалады. Қорапқа себебі біздер 6-аудан салуымыз. Келесі 15-ті 15 ойыншықты, шырша ойыншығын 6-дан салуымыз керек. Әр қорапқа салып көрейік. 2 қорапқа саламыз. Бұл жерде де және 3 ойыншық қорапқа сыймай артық қалады. Яғни қалдығымыз 3 қалдық. Келесі 19 ойыншық бар. Оны әрбір қорапқа 6-дан салып көрейік. 3 қорапқа саламыз. Әр қорапта 6 ойыншықтан 3 қорапқа салды. 1 қалдық қалды. Осылай әрі қарай 22 мен 23 ойыншықты өздеріңіз анықтаңыздар. Үйге 5-ші есеп 9-шы беттегі қалдықпен бөлуді орындап, және оны тексересіздер. Қалай тексеретін едік? Олардың бөлгіштерді бөліндінің мәніне көбейтіп, қалдықты қосамыз. Осылай тексересіздер. Орындаған тапсырмаларды орындап болып, Окедуске жүктеңдер.